Бүгінгі сюжет Еркінбек Шынайылов және өз жұмысын өмірлік мәне айналдырған адамдар жайлы. Бізді сезін шығармашылық кеші. Шын сүйген жандарға жетпейді екен Шынайы өмірден алынған махаббат хикаясын негізге ала отырып, жастар театрының актерлары сахнадан тыс алаңда, рестобарда өнер көрсетті. Жаңа бағыт, жаңа көзқарас және жаңа мақсат. Бүгінгі кештің негізгі мақсаты ол театрға келмейтін, міне осы вайптағы адамдарды театрға шақыру. Тағы да бір мақсаты Бұндай жоба жалпы сіз көрдіңіз ба басқа жерде? Барып көрдіңіз ба? Естідіңіз ба? Міне, бірінші болмасақ та сол нәрсені бір бастадық деген адамдардың қатарына кірсек екен деген. Бұл кештің репертуары ескі әндер. Автордың арнайы жазылған жеке туындылары әр көрерменнің жүрегінен ерекше орын алды. Көрерменнің ыстық ықыласы мен жылы лебізін сезінгенге дейін, актерді қобалжумен үрей, қорқыныш сезімі жан жақты мазалайтынын бірі білсе, бірі білмес. Актердің ішінде қорқынышы жасап жатқан дүниең, көрерменнің жаңағыдай көңілінен шықпай қалама деген өте бір қорқыныш болады. Біз осы бастағаннан біткенге дейін ең үлкен ойым және сол өзімнің маған берілген міндет қалай атқарып шығам деген. Өзінің эмоцияларын бөліп бізге береді. Біз солардан шабыттанып әр қарай оларға беруге тырысамыз, бірақ олардан берері көп негізі. Жақсы отырады, көңіл күйде отырады. Арасында жылап алатындары да бар. Асқа қарман ған адамды асқарларға жетелейді. Бізді сезін тобы сахнаға әр дайым дәл осы ұранмен шығады. Нұрғал Жақыпбай, ағайымыздың ең бірінші талаптарының бірі бестіктің ішіне кіретін арманын сатпа дейді. Екінші бүйтпейді жүрсі ма, қызық сұрақ. Сол арманды сатпауға тұрсам. Шықназ айтыңызшы, актерлардың күші неде деп ойлайсыз? Жан-жақтылықта. Актерлар бізді солай тәрбиелейді, универсал болды. Ән де айтамыз, би де билейміз, акробатика, образ сомдаймыз, хорда да ән саламыз. Сондықтан да біз жан-жақтылық біздің негізгі суперсиламыз. Махаббаттың құлы жас пен кәрі де демекші, бұл кеште көрермен не өткеніне, не қазіргі махаббатын еске алып, сол сәтті қайта сезіне алады. Махаббаты болады, алғашқы махаббат ұмытылмайды дейді. Сол себепті адамдар осы шығарман көріп, өзін өрсін, сезінсін деген оймен жазыламыз. Бүгінгі кешке келетін көрермен нені сезіну керек? Ол өз сезіну керек. Өзінің басынан өткен оқиғасын және де біздің жүрек қағысымызды сезу керек. Ал құрметті көрермен бұйырса, біз бастаймыз. Бірдене, бірдене, бастаймыз. Жаным, жаным, махаббатсыз өмірде ештеңе өнбеді, махаббат ғашықтан тұмары. Актерлар жайында жиі айтатын стереотип қандай? Өнерде жоқ адамдар, оны түсінбейтін адамдар сыртынан көріп, өзінше әлде менсінбей тұрма дегендей. Бәрі ойлайды, актермін десең, онда тез жылайын шығарсың, тез қолатын шығарсың деп, олай емес, ол біздің мамандық қой. Дәрігер өмірде жүріп, барлық адамдарды жүрген жерін емдеп жүрмейді ғой, дәл сол сияқты. Актер ол сахнада ғана жанады, кинода ғана жұмысын жасайды, ал шын өмірде қарапайым адамбыз. Бізді сезін, адамның дәл осы сахнада өзін өзі көріп, өзін өзі түсінетін орын. Бүгін біз театр актерларының шынайы өмірдегі бейнесін шынайы көрсетуге тырыстық. Образдан шығып, шынайы болуды ұмытпайық.